Бүгін қалада 39 жастағы жаяу жүргінші көз жұмды өтеген сейітіп көшесімен жүйткіген лада көлігінің тізгіндегі 26 жастағы жүргізуші әйелді қағып өткен. Бүгін қаладағы нөмірі 11-ші жалпы білім беретін мектеп-гимназияда Глеб Щегельскийдің құрметіне мемориал тақта ашылды. Митингке облыс, қала әкімдері, мәслихат хатшылары және депутаттың отбасы қатысты. Кәсіпкерлерді қандай мәселелер алаңдатады? Бүгін облыстық кәсіпкерлер палатасының кәсіпкерлердің құқығын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңесінің кезекті отырысы өтті. Армысыздар, эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Бүгін қалада 39 жастағы жаяу жүргінші көз жұмды. Өтеген Сейітов көшесімен жүйткіген лада көлігінің тізгініндегі 26 жастағы жүргізуші әйелді қағып өткен. Өкініштісі жаяу жүргінші сол бойда көз жұмған. Белгілі болғандай әйел өзінен 10 метр қашықта орналасқан жаяу жүргіншілер жолағына жетпей, жолды рұқсат етілмеген жерден кеспекші болған. Дерекке қатысты тергеу басталды. Айта кетейік, өңірде 23-30 қараша аралығында құқықтық тәртіп жедел алдын алу шарасы өтуде. Ақтөбе облысы аумағында құқықтық тәртіп атты профилактикалық іс-шараның жүргізу барысында 2 күннің қорытындысы бойынша 1251 әкімшілік құқық бұзулық анықталып, оның ішінде 143-і ұсақ бұзақылық дерегі болса, 20 жүргізуші көлік құралын мас күйінде басқарғаны үшін анықталып отыр. Күн ішінде 1251 әкімшілік құқық бұзушылық тіркелген. Көлікті мас күйінде басқарған 20 жүргізуші жазаға тартылған. Осынша темір тұлпар айып тұрағына әкетілген. Іс-шара барысында өзімен бірге суық қару алып жүрген 30 ақтөбелік анықталған. Іздеу салынған бір адам ұсталды. Акцияға барлығы 743 қызметкер жұмылдырылған. Жақсының аты өлмейді. Бүгін қаладағы нөмірі 11-ші жалпы білім беретін мектеп гимназияда Глеб Щегельскийдің құрметіне мемориалды тақта ашылды. Халық қалаулысы бұл мектепте 1976-1986 жылдар аралығында білім алды. Шараға облыс қала әкімдері, мәслихат хатшылары және депутаттық отбасы қатысты. Есімі елге танымал азамат, мәжіліс депутаты Глеб Анатольевич Щегельскийдің қайтыс болғанына 40 күн болды. Бүгін жерлестері еске алып, оның құрметіне мемориал тақта ашылды. Митингке облыс басшысы Оңдасын Оразалин, облыстық мәслихат хатшысы Сәния Қалдығұлова, қала әкімі Асхат Шахаров, қалалық мәслихат хатшысы Сұлпан Шынтасова, Глеб Щегельскийдің ата-анасы, жақындары, нөмірі 11-ші мектеп ұжымы және бақ өкілдері қатысты. Жиында алғы сөзбен ашқан өңір басшысы жерлесіміз жайлы жылы лебізін білдіріп, оның облысқа сіңірген еңбегін еске алды. 40 дней нету с нами нашего уважаемого земляка. Құрметті жерлесіміз, жаны жайсаң азамат, қоғам және мемлекет қайраткері Глеб Анатольевич Щегельскийдің арамыздан кеткеніне 40 күн болды. Маған онымен қызметтес болсын, адами тұрғыдан жақын араласу бақыты бұйырды. Ол өзінің сүйікті қаласы үшін жан тәнімен еңбек етті. Әр тапсырманы тыңғылықты, үлкен жауапкершілікпен орындады. Жерлестері де оның әр қызметін бағалап, депутат етіп сайлады. Өкінішке орай, біз нағыз достан айырылып қалдық. Облыс әкімі Глеб Щегельскийдің қандай іс болмасын шын ниетімен адал орындайтын атап өтті. Оңдасын Оразалин депутаттың қолдауымен салынған көпір туралы айтып, бұл адам өміріндегі игі істердің бірі екенін жеткізді. Қала мен облыс үшін Глеб Щегельский аянбай тер төкті. И сегодня мы собрались здесь, в школе, где он учился. Бүгін біз Глеб Анатольевич оқыған мектепте мемориал тақта ашу үшін жиналып тұрмыз. Патриотизм кішкентай нәрседен басталады. Білім ордасының оқушылары бұл мектепте танымал жерлесінің оқыған, оның жақсы оқыған біліп мақтан етеді. Ал Глеб Анатольевич мектепте алған сапалы білімінің арқасында Мәскеудегі мықты жоғары оқу орнын тәмамдап, нағыз кәсіби маман болды. Жаста болса еңбекқор азамат өз жерлестерінің, достарының мақтанышына айналды. Ол үшін Ақтөбеден артық жер болған жоқ. Ол өзі өскен қаланың нағыз патриоты еді. Ал жиында көзінен жас алған анасы Наталья Бандровская баласын мектептегі естеліктерімен бөлісті. Хочу просто вспомнить, как он учился в этой школе. Бұл мектепте оқыған кездері есімде, ол сабаққа бәрінен бұрын баратын. Ерте баратыны сонша ол кезде тек еден жуушы ғана болатын. Пионер галстугын тағып алып сыныптастарын күтіп тұрған одан, неге сонша ерте келдің деп сұрайтын болған. Бұл әдеті
Депутат болған кезде де қалған жоқ. Парламентке жұмысқа бәрінен ерте баратын еді. Бұл жерде оның ең бақытты сәттер өтті. Барлық сайыстарда, түрлі жарыстарда мен әрдайым жанында болдым. Ол кезде бұл мектеп облыстағы мықты білім ордасы еді. Неміс тіліне мамандандырылған математиканы тереңдете оқытатын үздік мектеп болды. Бұл жерде білікті мамандар жұмыс істеді. Бір сыныптан бірнеше медалист түлеп ұшты. Нөмірі 11-ші мектеп гимназияда Глеб Шегельскийдің бауыры Всеволод Шегельскийде білім алды. Кейін інісінің балалары осы білім ордасын тәмамдады. Бұл мектеп Шегельскийлердің екінші үйіне айналған. Сегодня в школе номер 11 города Актобе. Бүгін біздің мектепте Глеб Шегельскийдің құрметіне мемориалды тақта ашылды. Глеб Анатольевич бұл мектепте 1976-1980 жылдар аралығында оқыды. Мектепті күміс медальмен аяқтап, үлкен жауапты өмірге қадам басқан еді. Бұл жерден алған мол білімі оның өміріне берілген жолдама болды деп ойлаймын. Шараға жиналғандар мемориалды тақтаға гүл шоқтарын қойды. Айта кетейік, 17 қазанда парламент мәжілісінің депутаты, экология және табиғат пайдалану мәселелер жөніндегі комитеттің төрағасы Глеб Шегельский 51 жасында жүрек талмасынан кенеттен қайтыс болды. Ол Астанаға 10 жыл, Нұр Отан, Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 20 жылдығы медальдармен, құрмет орденмен марапатталған. Әлия Мырзағалиқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Кәсіпкерлердің құқығы қаншалықты қорғалып шыр? Бүгін қазына бизнес орталығында облыстық кәсіпкерлер палатысының кәсіпкерлердің құқығын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңесінің кезекті отырысы өтті. Онда Алға ауданына қарасты Сығылай шаруа қожалығынан түскен арыз шағым тыңдалды. Мал шаруашылығымен айналысатын кәсіпкер аталған кеңес атына аудандық әкімдіктен қысым жасалғандығы туралы шағым түсірген. Жұлдыз Мирханова тарқатады. Жыл басынан бері облыстық кәсіпкерлер палатасына 40-қа жуық арыз шағым түскен. Жазбаша шағымдар орта және шағын бизнес өкілдеріне тиесілі, жерлердің уақытылы берілмеуі, құжатты кешеуілдетіп рәсімдеу, қысым көрсету секілді мазмұнда. Алға ауданының Бесқопа деген жеріндегі крестьянский хозяйство мал бағам деп әкімшілікке өзі арызын берген, оған жер бөлінеді. Енді бүгінгі күн айналып келгенде ол жерде жаңағы жеке үйлер салынатын болып жатыр, санитарный норма орындалмай тұр дейді. Біз айтамыз, енді кәсіпкердің қандай кінәсі бар? Ол мал бағам деп жер сұрады, сіз бердіңіз, енді ол малды әкеліп жерін бағайын деп атқанда, сіз бүгін бұл жерге жаңағыдай жеке үйлер салынады, мына жерді ал дейсіз. Ол затратсын жасады, кім жасайды? Соны бүгін шешімін былай деп отырмыз. Жаңағы мүмкіншілігі келсе, жаңағы салынатын үйдің нелерін, ол әлі салынбаған үй ғой, кішкене әрі қозғатып нормасын сақтасын. Болмаса басқа жерден жер беретін болса, мына көші келгенде затратсын кім көтереді? Сол екі мәселені қарағымыз келіп тұр. Бүгінгі кеңесте кәсіпкерлер өздерінің түрлі заңбұзушылықтарға тап болатындығын жеткізді. Әсіресе аудандардан келген кәсіпкерлер бармақ бастылықпен жиі ұшырасамыз дейді. Кеңеске қатысқан Сығылай шаруа қожалығының өкілі біраз айдан бері шешілмей жүрген мәселені ортаға салды. Мал шаруашылығымен айналысатын кәсіпкер ауданнан берілген жер бөлігінің иелігін көре алмай отыр. Әуелде қожалық иесіне уәде етілген жер учаскесін әкімдік үй тұрғызу үшін екінші бір адамға беріп жіберген. 2016 году начали строительство комплекса. Аудан әкімшілігімен бұл мәселені шешу мүмкін болмады. Мен аталған жер бөлігін алып, жоспарды ұсынғаннан кейін басқа құрылысқа берілетіндігі баяндалды. Мен басқа жерге көше алмаймын. Тиімсіз әрі салынып қойған құрылысымның шығынын кім көтереді? 2017 жылдан бері мал шаруашылығымен айналысамын, келіспейтіндігім туралы шағым жаздым. Басқа жоспар болса, сол кезде маған айту керек еді. Кеңесте талқыланған мәселе нақты шешімін тапқан жоқ. Екі тараптың мәселесі аудан әкімдігінде қаралатын болды. Шағын кәсіппен айналысып жүрген тұлғалар кез келген уақытта жеке мәселелері бойынша облыстық кәсіпкерлер палатасына жүгіне алады. Сарапшылар кәсіп иесіне сұрағы бойынша толыққанды ақпарат беруге міндетті. Өткен айда мұндай қабылдауға 20 кәсіпкер келген. Басым көпшілігі мал шаруашылығына байланысты субсидия алған аудандық шағын бизнес иелері. Жұлдыз Мирханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Қалада мұзға шығудың қауіп қатерін ескерту үшін арнайы рейд өтіп жатыр. Қалалық төтенше жағдайлар басқармасы өткен аптадан бастап су айдындарында сақтық шараларына байланысты жұмыстар жүргізуде. Мамандардың айтуынша, жыл сайын балық және аң аулау кезінде қауіпсіздік ережелерін сақтамау жағдайы көп кездеседі.
Бүгін ертелетіп, Елек өзеніне балық аулауға жиналғандар қарасы аз. Мұз үстінде суа тойып отырғандар саусақпен санарлықтай. Десекте төтенше жағдайлар басқармасының мәліметінше, мұз толық қатпаса да осы өзенде топтасы отыратындар көп. Бұл балықшылар үшін қауіпті. Бір адамға мұздың қалындығы 15 сантиметр есептелінеді. Ал егерде 3-4 адаммен топтасы шығатын болса, ол кезде мұздың қалындығы 30-35 сантиметрден жоғары болуы керек. Осы жағдайда тағы да қосымша айта кететін нәрсе, мұздың үстінде ешқандай да осы автокөліктермен шығуға рұқсат етілмейді. Біз қазір көбінесе біздің аңаулаушыларымыз бен балық аулаушылар азаматтары осындай ережелерді сақтамай мұздың үстіне шығып жатады. Ал егер де оның қарапайым ережесін айта кететін болсақ, мұздың мысалға түсіне қарай айыруға болады. Егер де мұз көк түсті болса, ол кезде мұз қауіпсіз деп есептеледі. Ал егер де мұз ақ түсті болса, ол кезде оның себебі 3 есеге дейін қауіпті болып есептеледі. Және сарғыш түсі болса, мысалы мұздың түсі, ол кезде мүлдем мұздың үстіне шығуға болмайды деген есеп. Қазір қаланың су айдындарындағы мұздың қалыңдығы 12-17 сантиметрді құрайды. Сондықтан балық аулаушыларға мұз үстінде көлікпен жүруге, бір жерге бірнеше суат оюға болмайды. Сондықтан ауа райының құбылмалы болуы да балықшылар үшін қауіпті. Айта кетейік, қалада соңғы 2 жылда мұз жарылып суға кету жағдайлары тіркелмеген. Әлия Мырзағалиқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Ортақ шаңырақ астында. Бүгін Қазақстан халқы ассамблеясы ғимаратында тұңғыш президент күніне орай өткен шара осылай аталады. Өзге ұлт өкілдері елбасының ұлттар достығын нығайтудағы еңбегіне жоғары баға берді. Облыста 90-ға жоқ ұлттар мен ұлыс өкілдері тұрып жатыр. Тәуелсіз елдің азаматы ретінде оларда ел игілігі үшін еңбек етуде. Бүгін тұңғыш президент күніне арналған шараға қаладағы барлық этномәдени орталықтар өкілдері қатысты. Елбасының тәуелсіз Қазақстанды құру мен өркендету жолында сіңірген еңбегі мен ұлтаралық ынтымақтастықты қалыптастырудағы рөлі бүгінгі шарада ерекше атап өтілді. Ұлттық мәдени бірлестіктер басшылары жылдық жұмыс есебін қорытындылады. Бүгінгі достық үйіндегі шара бәріміздің басымызды қосып отыр. Тәуелсіз мемлекетіміздің тұңғыш президенті осыдан 25 жыл бұрын бірлігіміз жарасқан бейбіт ел болып қалыптасамыз деп нық сеніммен айтты. Елбасы айтқандай, біз әлемдегі ынтымағы артқан мемлекетке айналдық. Біздің этномәдени орталығымыз нені жұмыстары былай. Бізде жексенбілік мектеп бар. Сосын ақсақалдар кеңесі бар, сосын жастар кеңесі бар, аналар кеңесі бар, сосын жексенбілік мектеп айттым ол бар. Сол кезде бәрі үлкендер, кішілер, бәрі мемлекет тіліне, өз ана тіліне үйренуге болады деген сияқты. Енді пандемия ғой, сол кезде онлайн несімен оқып жатырмыз, сабақ беріп жатырмыз. Тұңғыш президент күні қарсаңында өңірдегі 18 этномәдени бірлестікке облыс әкімінің арнайы сыйлығы тағайындалды. Бүгінгі мерекелік шара барысында түрлі ұлттың тілінде ән шырқалып би биленді. Раушан Сейсембаева, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі Қырғызстанға гуманитарлық жүк жіберді деп хабарлайды Қазақпарат. Ведомствоның мәліметінше бұл көмек мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен және үкіметтің қаулысына сәйкес беріліп отыр. Қырғызстанға Көкшетау 4П өкпені жасанды желдету мобильді аппараттарының 400 данасын және Қазақстан кәсіпорындарында өндірілген 2 миллион медициналық маска жөнелтілді. Жіберілген гуманитарлық жүктің жалпы құны 390 миллион теңгеге жуық. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Елде кеше коронавирус пен пневмониядан 9 адам қайтыс болды деп хабарлады Денсаулық сақтау министрлігі. Коронавирус инфекциясынан 5 адам, коронавирус белгілері бар пневмониядан 4 адам көз жұмған. Қазір коронавирус инфекциясынан 11232 адам ем қабылдап жатыр, оның арасында 672 бала бар. Жалпы науқастардың арасында 203 адамның жағдайы ауыр, 28 науқастың жағдайы аса ауыр деп бағаланып отыр. 30 науқас жасанды тыныс алу аппаратына қосылған. Сонымен қатар бір тәулікте 720 адам қауіпті індетті жұқтырды. 204 адам пневмонияға шалдықты. Пандемия басталғалы коронавируспен ауырғандар саны 127580-ге жетті. 2001 науқас құрбан болды. 1 тамыздан бері 41427 адам пневмонияға шалдықты. 432 адам осы дерттен көз жұмды.
Ресейлік спутник в вакцинасын қажыландырушылар мен жасаушылар халықаралық нарықта екпенің екі дозасы 20 доллардай болады, ал ресейліктер тегін алады деп мәлімдет. Бір адам бұл екпенің екі дозасын алуы тиіс. Ресейлік екпенің әлемдік нарықтағы бағасы кеше жарияланды. Мәскеу мен оның шетелдегі серіктестері келесі жылы 500 миллион адамға жететін 1 миллиардтан аса доза жасауды жоспарлаған. Вакцина Ресей, Біріккен Араб Әмірліктері, Венесуэла, Беларусьте сынақтан өткен. 16 қарашада Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев коронавируспен күрес бойынша жиын елде ресейлік вакцинаны дайындайтын зауыт салу жоспары барын мәлімдеді. Әзірбайжан әскерлері Таулы Қарабақтағы қақтығысты тоқтату туралы келісім аясында Армения қайтарған үш ауданның екіншісіне кірді. Әзірбайжан қорғаныс министрі бүгін әскерлердің Келбаджар аудан аумағына енгенін хабарлады. Бастапқыда Келбаджар ауданы Әзірбайжан жағына 15 қарашаға дейін қайтарылуы тиіс болған. Бірақ Әзірбайжан гуманитарлық себептермен аумақты қайтару мерзімін ұзартты. Қорғаныс министрдің айтуынша әскери бөлімшелер еркін жылжи алу үшін жолдар қалпына келтіріліп, миналардан тазартылған. Армения екі апта бұрын Баку, Ереван, Мәскеу қол қойған келісімге сәйкес Таулы Қарабақ маңындағы үш аймақ Агдам, Келбаджар және Лачин аудандарын Әзірбайжан жағына қайтаруға келіскен. Агдам 20 қарашада қайтарылды, Лачин ауданы 1 желтоқсанға дейін берілуі тиіс. Донор мемлекеттер Ауғанстанның дамуына алдағы 4 жылдықта 12 миллиард доллар бөлет. Бұл қаржы 2016 жылы Женевада өткен халықаралық конференцияда уәде етілген сомадан 3 миллиардқа кем. Бөлінетін қаражаттың өтеу ретінде Ауғанстаннан демократия мен адам құқықтары саласында жетістіктер күтіледі. Бастысы қоғамдағы әйелдің ролін жақсартуға мән берілуі керек. Соңғы жылдардың өзінде елде жалғасып жатқан озбырлықтан 1901 өлді немесе зардап шекті. Халықаралық қаржылық көмекке қарамастан халықтың 70% кедейшілік шегінде өмір сүріп жатыр. Ақыш алаяқты қаржыны талан-таражға салу салдарынан соңғы жылдары Ауғанстанды қалыпқа келтіруге бөлген 19 миллиард долларын жоғалтқандарын мәлімдеді. 21 қарашада елордадағы дәмханалардың бірінде болған жарылыстан көз жұмғандар саны 2 адамға жетті. Бір әйел сол күні оқиға орнында көз жұмған еді. Қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы бүгін сол жарылыс салдарынан ауыр жарақат алған тағы бір адамның ауруханада қайтыс болғанын растады деп хабарлайды Қазақпарат. Жарылыстан зардап шеккен тағы 2 науқас жансақтау бөлімінде жатыр. Газ баллоны жарылысынан дәмхана түгі қалмай қирап қалды, арты өртке ұласты. Зардап шеккен 23 адам ауруханаларға жеткізілген болатын. Осы оқиғадан кейін Нұрсұлтан әкімі Алтай Көлгінов қаза тапқандардың отбасына көмек көрсетілетіндігін мәлімдеді. Ол төтенше жағдайлар департаменті мен полиция департаментіне қаладағы басқа да қоғамдық тамақтану нысандарында өрт қауіпсіздігі ережесінің сақталуын тексеруді тапсырды. Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар министрлігі елордада жарылыс болған дәмханадан өрт сөндірушілердің 35 газ баллонын алып шыққанын жария етті. Павлодар облысында жанар жағармай материалдарының заңсыз тасымалының жолы кесілді деп хабарлайды Қазақпарат. Қаржы мониторингі комитетінің Павлодар облысы бойынша экономикалық тергеу департаменті баррель жедел алдын алу шарасы шеңберінде 2018-2020 жылдар аралығында жалпы сомасы 550 миллион теңгені құраған 2,4 мың тонна мұнай өнімі көлемінде жанар жағармай материалдары заңсыз тасымалданып келген анықтады. Күдіктілер ұсталып 2 ай мерзімге қамалды. Қазіргі уақытта қылмыстық іс бойынша тергеу жүріп жатыр. Тағылған айып расталса, олардың мүлкі тәркіленіп, 3 жылдан 6 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Жаңа өңірлік стандарттарға сәйкес 3,5 мыңнан астам ауыл жаңартылады. Бұл туралы Нұр Отан партиясының кезектен тыс 20-ші съезінде Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев айтты деп хабарлайды Қазақпарат. Барлық қалалар мен ауылдар сумен қамтамасыз етіледі. 246 елді мекенге газ тартылады. Мұндай елді мекендерде 900 мың адам тұрады. Олардың 350 мыңнан астамы Нұр-Сұлтан, Қарағанды, Жезқазған және Теміртау қалаларының тұрғындары деді мемлекет басшысы. Қазақстан Республикасының президенті 53 тазалау қондырғысын орнату және жаңғырту арқылы еліміздің барлық өңіріндегі ауыз суды тазартуға мүмкіндік туатындығын айтты. Бұл осы саладағы түйткілді мәселенің ұтымды шешімі болмақ. Жол құрылысы қолға алынады, әр ауылға дейінгі барлық жолдар, яғни 27 мың шақырым жол жөндеуден өтеді. Облыс орталықтары мен республикалық маңызы бар қалалар жылдамдығы жоғары 5G интернетімен қамтамасыз етіледі. Сонымен қатар ауылдардың 99% осындай мүмкіндікке ие болады, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Назарларыңызға шағын жарнама ұсынамыз, содан соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Бірлесіп адамдарды сатуды тоқтатамыз. Бүгін қалада адам саудасы адам еңбегін қанауға қарсы акция өтті. Мерхан Ақдәулетұлы 70 жаста ақын, публицист, оқырмандарымен кездесті.
Жаңа жыл қарсаңында ғажайып күтіп жүрсеңіз, қыс қорманға келіңіз. Зимнесад мейрамханасы сіздің компанияңызға арналған жаңа жылдық шоу бағдарламасын ұсынады. Сіздерді сиқырлы мерекелік кеште көптеген қызықтар, сайыстар және сыйлықтар, және де басқа ғажайып тосын сыйлар күтуде. Бәсекелестерден озып, дәл қазір өзіңіз және достарыңыз үшін ең жақсы жаңа жылды 960-960 телефон номері бойынша қоңырау шалып, Зимнесад мейрамханасына тапсырыс беріңіз. Біз сіздерді күтеміз. Қандай жиһазды қалайсыз? Шайлы, сәнді, сенімді. Әрдайым өзекті классика премиум класс шайлылығымен. Диван Диванич салонында Белоруссия мен Ресейдің танымал брендтерінің дәстүрлі сапасы, қонақ бөлмесі, ас үй мен жатын бөлмелер үшін итальяндық стильдегі элиталық жиһаздар. Камшат массивінен жасалған, керемет жұмсақ жиһаз. Диван Диванич салоны. Кеңес Нокин даңғылы 13 Б. Так вы еще нигде не отдыхали. Ресторан «Зимний сад» – настоящий райский сад, где исполняются желания. Отдых среди прозрачных ручьев, экзотических растений и водопадов с живой музыкой и отличной кухней. Мы приглашаем вас провести банкет, свадьбу, корпоратив, деловую встречу или праздничный вечер в единственном в Казахстане удивительном и уникальном зимнем саду. Ресторан «Зимний сад» – вход со стороны ретро-парка. Бірлесіп адамдарды сатуды тоқтатамыз. Халықаралық жобасы шеңберінде бүгін Қобыланды Батыр атындағы орталық стадион маңында адам саудасына қарсы акция өтті. Дәріс ақпараттық кеңес беру орталығы өкілдері тұрғындарға ақпараттық бүктеме таратты. Түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Тұрғындар арасында таратылған бүктемеде мәжбүрлі еңбектің туындау жағдайлары, елде және облыс көлемінде адамдарды құлдықта ұстау деректері, қалайша құл саудагеріне айналмауға болады, еңбек шарттарының маңыздылығы жөнінде ақпараттар берілген. Дәріс ақпараттық кеңес беру орталығы өкілдері өткізген акция жеке кәсіпкерлерге, шаруа қожалығы басшыларына және жұмыс берушілерге де бағытталған. Наша главная цель – донести до населения. Біздің ең басты мақсатымыз әлемде зорлық-зомбылық қаупі бар екендігін халыққа жеткізу. Әйел, бала, кез келген адамды озбырлықтан қорғау қажет. Біздің дәріс қоғамдық ұйымы жеке тұлғаларға азаматтық статус алып беруге көмектеседі. Төлік құжатсыз жүрген адамдар өте көп, бізге жиі хабарласады. Біз барынша көмектесуге тырысамыз. Өйткені адамның төлік құжаты міндетті түрде болуы керек. Бұл акция 10 желтоқсанға дейін жалғасады. 10 желтоқсан адам құқығын қорғау күні, ал бүгін халықаралық әйелдер құқығын қорғау күні. Тәртіп сақшылары осы датаға орай екі апталық науқан басталғанын хабарлайды. 25 қарашадан 10 желтоқсан аралығында облыс аумағында әйелдерге қарсы зорлық-зомбылықтың 16 күн акциясы өткізіліп жатыр. Оған құзырлы мемлекет органдарының өкілдері қатысады. Әйелдерге осы зорлық-зомбылықтың алдын алу бойынша түсіндіру жұмыстары жүргізіледі. Зорлық-зомбылық жасалған жағдайда қандай шаралар қолданылады, олар қайда барып жүгіне алады. Сондай ақпараттық жұмыстар жүргізіледі. Қыз келіншектер көбіне тұрмыстық жанжалдан жапа шегеді. Биыл елде отбасылық зорлық-зомбылық өткен жылмен салыстырғанда 2,5 есеге өскен. Таңшолпан Зайнуллина, Сергей Калашников, Тәулік. Мерхан Ақдаулетұлы 70 жаста. Бүгін Сақтаған Байышев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханада ақынның 70 жылдық мерейтойына арналған «Әділ сөздің алдаспаны» атты жыр кеші өтті. Шараға Ырғыз аудандық орталық кітапханасының белсенді оқырмандары арнайы шақырылған. Ақынның шығармаларын сүйіп оқитын оқырмандары Мерхан Ақдаулетұлымен ашық әңгіме құрып сұрақтарын қойды. Мақсатымыз оқырмандарды тарту. Біздің өлкеміздің ақын жазушыларының шығармаларын терең таңу. Соған байланысты біздің кітапханада тартымды да мазмұнды кітап көрме ұйымдастырылды. Кітап көрмеде міндетті түрде біздің ақын туралы өмір баяны, өмір жолдары, сонымен қатар әрине шығармалары. Дәуіршінама кітабы болсын, бақытқа арнаған өлеңдері болсын, аудармалары болсын. Ең мақтан тұтатыны Мұрат Аджи Кипчаки шығармасын біздің қазақ тілге аударып көп оқырмандарды өзіне тартқан болатын. Сонымен қатар 50-ден астам газет бетіне жарияланған мақалаларда біздің оқырмандар танысуда.
Жыр кешін өзге облыстардағы оқырмандары онлайн тамашалай алды. Облыстық ғылыми кітапханада ақынның кітаптары мен мерзімді басылымдарда жарияланған мақалаларына жинақталған көрме жасақталған. Әсіресе 2004 жылдары жарық көрген «Алтын Орда» газетінің алғашқы сандары көрмеге қойылған. Былтырдан бастап Мерхан Ақдәулетұлы кітапхана қызметкерлерімен бірлесіп Ақтөбе кітапханасы томдық кітаптар сериясын жасақтауға көмектесіп жүр. Бүгінгі шарада осы кітаптың бірінші бөлімі көрсетілді. Кездесу соңында жергілікті сазгер Нұрталап Жүсіпов ақынның сөзіне жазылған әндерден шашу шашты. Бүгін қоныс спорт сарайында баскетболдан ұлттық лига ойындары шеңберіндегі кездесу өтті. Кешкі сағат 6-да ақтөбелік баскетболшылар өз алаңында алматылық команданы қабылдады. Елдегі үздік баскетбол клубтарының бірі Алматы құрамасының бұл ақтөбеге алғаш келуі. Екі команданың былтырғы матчтары белгілі себептермен өтпей қалған еді. Оптимистская команда, ну у нас очень хорошая на данный момент перспективная команда. Біздің командада көбі жаңадан келген жас ойыншылар. Ұлттық лигаға алғаш қатысып жатыр. Жаттықтырушымыз Ақтөбелік Арсен Тілеуов те қатарымызға жақында қосылды. Бірақ аз уақыт аралығында өзінің шебері екендігін дәлелдеді. Ал көмекшісі шетелдік маман Бронислав Григорьевич. Бүгінгі ойынға дайынбыз. Жақсы өтеді деген ойдамыз.